Ал Алматыда бағана басында жұмыс істеп жатқан электрик тоққа түсіп мерт болды. Оқиға Түрксіб ауданында болған. Тұрғындар денесі бағанаға жабысып, қозғалмай қалған ер азаматты бейне камераға түсіріп алды. Марқұм қажетті құрал жабдықтарсыз жұмыс істеген көрінеді, ал Алатау жарық компаниясы бұл кісі өздерінің жұмысшысы емес екенін айтады. Ол біздің қызметкер емес. ЖК атмосфераның линиясында атпайка 2667 деген ТП-да болған оқиға. Оның енді қалай болғаны бәрі оны расследование жүріп жатыр бізде. ЖК атмосфераның өздерінің ответственный энергетиктары бар. Олар сол құзырымға жауап береді. Ол линияда жұмыс жүргізілген. Ол линия ЖК атмосфераның балансында. Біз ол жерге адам жіберген емес біз жұмыс істеуге. 37 жастағы ер азаматтың абайсызда болған өліміне қатысты еңбекті қорғау қағидаларын бұзу бабы бойынша іс қозғалды. Аталмыш дерек бойынша Түрксіб аудандық полиция басқармасына қарасты полиция бөлімінде қылмыстық кодекстің 156 бабының 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалық зерттеулер тағайындалды. Басқа да мән-жайлар анықталуда.